Целиноград ауданына қарасты Қоянды ауылында су тасқының алдын алу шаралары жалғасуда. Бұған дейін мұнда 3 жер үй мен 2 шағын үй су астында қалған. Олардың суы толығымен арнайы құрылғымен сорылды. Жалпы ауылдағы 100-ге жуық ауланы су басты. Көшелердің кей жерінде судың дізеге дейін жететін көруге болады. Құтқарушылар мен жергілікті билік өкілдері табиғи апат салдарын жою мақсатында тәулік бойы жұмыс істеуде. Елордаға жақын орналасқан Қоянды ауылында 108 көше мен 6000-ға жуық аула бар. Уақытылы шығарылмаған қар күннің күрт жылуымен еріп, осындай жағдайға әкелді. Салдарынан ауылдың кей үйлеріне су кірген. Қар шығаруға бөлінген 50 миллион теңгеден астам қаражат жеткіліксіз болды, дейді әкімшілік. Организован штаб, все заявки принимаем. Штаб ұйымдастырылды. Барлық өтініштерді қабылдаймыз. Арнайы құрылғы мен суды сорып алу жұмыстарына шамамен 40-қа жуық техника, 80-ге жуық өтініш түсті. Қоянды ауылдық округінің әкімдігіне қар шығару және аумақтарды тазалау жұмыстарына 50 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінді. Бірақ біздің күз дымқыл болған соң жер суды сіңірмей, жазық даланың суы ауылдың ішімен өткен. Барлық қызметтер күшейтілген режимде жұмыс істейді. Тәулік бойы кезекшілік орнатылды. Қарағанды облысынан қосымша күштер тартылды. Құтқарушы мамандар жағдай тұрақты деп сендірді. 21 техника жұмыс жасады, 33 мотопомпа. 21 техниканың ішінде ол 9-ы су сорғыш техника. Және бізде қазір жеке құрам 92 адам осында жұмыс жасаватқан, ол жергілікті атқарушы органдар, коммуналдық техника, және де біздің төтенше жағдайлар департаменті Ақмола облысы және Астана, және де әскери бөлім Қарағанды полкі 20 адам бір техника жұмыс жасады. Қазіргі уақытта аудан бойынша 96 мың текше метрден астам су сорылды, 3 мың текше метрден астам қар шығарылды. Риза Гүлшаменова, Зарина Беккалиева, Дархан Мүжібаев, Бекжан Төлебек, Көкше, ақпарат.